Сіздер 5 маусым күні үкім шықты ғой Талдықорған қаласында. Сол кезде мен эмоцияға беріліп, осы именно журналистерден балағат сөз айтқаныма сіздерден біріншіден кешірім сұраймын. Сіздердің бұл кісілерге қатысы да, сіздердің ешқандай кінәларыңыз жоқ. Мен шын көңілмен сіздерден кешірім сұраймын, ол сіздердің жұмыстарыңыз. Мен эмоцияға берілдім. Ал мен бүгінгі апелляциялық сотта менің баламның қасақана адам өлтіру деген айыпмен айыпталып отыр. 20 жылға бас бостандығынан айырып отыр. Мен сол 99-шы 2-ші баптың келіспеймін, балам да мойындамайды. Ол жерде бәрі бейнетаспада көріп тұр. Кімнің қолында пышақ, кімнің қолында не болғанын бүкіл әлем көреді. Менің баламда анықталмаған, дәлелденбеген де прокуратура өзі жазғанына өздері қарама-қайшы қойып жатыр. Мен баламның 293-ші баптың бұзақылықпен сараптауына келісемін. Балам сол жерге барды. Түнде бұзақылық жасады, бірге барғаны, білмей барғаны. Бүкіл сотта мен балалардан сұрап шықтым, барды ма, білді ма? Равиль дегенде ешқайсысы айтты. Равиль білген жоқ, қайда баратынымызды, естіген жоқ деді. Мен соны сұрап апелляциондық шағым түсірдім.